Бұл дүниедегі ең бақытты адам – басқаға бақыт сыйлайтын адам. Бұл дүниедегі ең бай адам – Sevmeyi bilendir. Бұл әлемдегі ең бақытты жан – бақыт сыйлайтын адам. Бұл әлемдегі ең бай адам – жүрек жаулайтын адам. Бұл әлемдегі ең сүйікті жан – сүйе білетін адам. Бұл әлемдегі ең дана адам – өзін танитын адам. Бүкіл әлем осыған сенсе, шынымен сенсе.